кемин десеңиз, ықыластарыңыз Білгенге Маржан айдарында болсын. Білгенге Маржан. Білгенге Маржан айдарында радиек деген адамдарда қандай белгі болатындығы жөнінде тоқталамыз. Басынғы үрек ауруының бастапқы мезгілінде ешқандай ауру белгісі көрінбейді. Ал ауру белгісі көріле бастағанда, әлде қашан орта соңғы мезгіліне өтеді де, үрек ауруын емдеудің ең тамаша мезгілін өткізіп аламыз. Үрек ауруын емдеудің ең жақсы мезгілі болса, оның бастапқы мезгіліндегі ауру белгісін дәп басып тауып, ертерек емдету керек. Сондықтан да ірек ауруының қылт еткен белгісін қалт жібермей бақылап, уағында емдету төтенше маңызды. Мейлі денемізде қандай ауру белгісі пайда болсын, оған немқұрайды қарауымызға болмайды. Ендеше ірек ауруын қайткенде ертерек емдетуге болады. Төмендегі айтылымдарға назар салайық. Бірінші, ірек еттеген адамдардың қолаяғында қандай ауру белгілері пайда болады? Бірінші, алақан қызарады. Алақанға қан еп қызару сияқты белгілері пайда болып, бұл бауыр ауруының белгісі болмақ. Бауыр адам денесіндегі ауырғандағы сезілетін мүше. Егер алақан қызарса, қызарыс пайда болса, онда бауыр ауруына шалдығудың белгісі белең берген болады. Мәселен, бұл типті бауыр ауруы, ауырдың қатаюы, одан асқынса бауыр рәгі келіп шығады. Екінші, саусақ тоғалданып бұртияды. Саусақ сінсе, медицинада саусақтың бұртиюы деп аталады. Өкпе рәгінің бастапқы ортаңғы мезгілінде саусақтың бұртиюы сынды ауру белгісі пайда болады. Десе де саусақтың бұртиюын өкпе рәгінің белгісі деп те қарауға да болмайды. Басқа себептерден де саусақ бұртияды. Сондықтан саусақ бұртиса амал бар шипаханаға барып тексеріліп, анық қанығына жетіңіз. Саусақтың бұртиюы көбінесе жүректің өкпенің қуатымен байланысты келеді. Тынысалу жүйесі, жүрек қан тамыр жүйесі, ас қорыту жүйесі сияқты созылмалы науқастардың барлығында саусақтың бұртиюы белгісі көрінеді. Үшінші, қолаяқ терісінде тырнақта өзгеріс болады. Егер қолаяқ теріңіз қалыпсыз ісінсе, қалыпсыз жара шығып іріңдесе, өтемете жараның аузы ұзақ уақыт сақаймаса, онда сақтанбасаңыз болмайды. Бұл тері рәгінің алғашқы белгісі. Сыртқы пішінінде қалыпсыз мең бар болса, әрі реңі қамық, бассаңыз ауыратын немесе қышитын болса, әсте салғарамаңыз. Бәлкім қара пигмент төспесі болуы да мүмкін. Егер тырнағыңыздың астындағы теріде қара дақ болса, сондай-ақ көлемі ұлғая беретін болса, бұл да қара пигмент төспесінің белгісі. Екінші, қолаяқ үнемі мұздап тұрса, рәк ауруын келтіріп шығара ма? Торапта таралған қолаяғы үнемі мұздап тұратындар рәк ауруына оңай шалдығады деген айтылым көп адамдарды алаңдатты. Әсілінде қолаяқтың мұздауы көптеген себептерден болады. Айталық денедегі затондасу мөлшерінің төмендеуі, қай жасау қабілетінің төмендеуі, дене температурасының алмасуы қалыпсыз болу, ішкі секрецияның алмасуы толық болмау сияқтылар. Мұның рәк ауруымен ешқандай қатысы жоқ. Тек қолаяғыңыз мұздап, басқа дене мүшеңізде жайсыздану болмаса, онда артықша алаңдап кетуіңіздің қажеті жоқ. Егер ауа райы жылы болып, қолаяғыңыз әлі де мұздап тұрса, онда сәл қарамаңыз. Шипаханаға барып тексеріліп, анық қанығына жеткеніңіз ең абзал. Үшінші, ірек ауруының белгісі әдетте адам денесіндегі қандай белгілемемен сабақтасып жатады. Ерекше қауіпсіз бейнелер. Бірінші, қан түкіру, кеуде ауру, тоқтаусыз жөтелу. Бұл өкпе рәгінің белгісі. Екінші, омырау сінсе ауырса, омырау рәгінің белгісі. Үшінші, өңіште бөгде заттың барлығын сезінсеңіз, жұтқанғанда ауырсынсаңыз, бұл өңіш рәгінің белгісі. Төртінші, құрсағыңыз шәншіп ауырып жайсызансаңыз, қан құссаңыз, бұл асқазан рәгінің белгісі. Бесінші, маңқаға қан араласса, мұрныңыз үнемі бітеліп тұрса, құлағыңыз шыңылдап, есту қуатыңыз төмендесе, басыңыз шағып ауырса, ол мұрын рәгінің белгісі. Алтыншы, үлкен дәретке қан араласса, құрсағыңыз ауырса, үлкен дәреттің күшімен өзгерсе, бұл тіршілік рәгінің белгісі. Жетінші, кіші дәретіңізге қан араласып келсе де ауырсынбасаңыз, немесе кіші дәрет сындырғанда қиналсаңыз, бұл есеп жолы өспесінің белгісі. Сегізінші, қалыпсыз мен пайда болса, бұл қара пигментті өспенің белгісі. Ал бей қалыпсыз бейнелер. Бірінші, лимфа түйінінің ісінуі. Екінші,
Кереге қалыпсыз жара шығу. Үшінші, қысқа уақыт ішінде арықта күшедеу. Төртінші, қалыпсыз үнемі қызу. Рак клеткасы үнемі денсаулық тексертіп тұрудан қорқады. Басында рак ауруының бастапқы белгілері онша көрнекті болмайды. Қалыпсыз жағдай болса да немқұрайды қараймыз. Сондықтан мерзімді уақытта денсаулық тексертудей тамаша әдет қалыптастыруымыз керек. Әсіресе рак ауруына оңай шалдығатындар, айталық әулетінде рак ауруы тарихы барлар айрықша көңіл бөлген жөн. Рак ауруынан сақтану үшін денсаулық тексерту әдеттегі денсаулық тексертуге ұқсамайды. Ұқсамаған рак ауруының белгісі бар адамдар ұқсамаған денсаулық тексерту тәсілін таңдауы керек. Айталық өкпе рагы барлар көкірегін төмен тозалы CT аспабымен тексерту. Бауыр рагы барлар түсті ультракүлгінді тексеру аспабымен IFP аспабына түсу.